Сәлеметсіздер. Біліп жүремінге қош келдіңіз. Лайк басасыздар ма осы видеоға? Сіздерден мен өтініп сұраймын. Жалынып сұраймын. Және қызыл кнопка бар, подписаться деген соны басып қоясыздар ма? 21-ші желтоқсаннан 22-ші желтоқсанға қараған түн ең ұзақ, ал күн ең қысқа. Мұндаған жылдар бойы күннің қысқы тоқырауына планетаның барлық халықтары үлкен мән берген. Бұл мерзім олар үшін жарық қараңғылықты жеңгенін білдіретін. Бұдан былай күн ұзарады, алтын қысқарады. Адамдар бұл сәтті күннің жанаруы деп атайтын. Қысқы күн тоқырауында күн оңтүстік шығыстан шығып, оңтүстік батыстан батады. Енді күн ұзарып, түн қысқарады. Халқымыз мұны қыс ортасы, ең қысқа күн, қыстың алғашқы күні деп те атаған. Бұл кезде солтүстік жарты шарда астрономиялық қыс басталып, солтүстік полюс қалың қараңғылық құшағында қалады. Күннің қысқа тоқырауынан соң күннің біртіндеп ұзаруы басталады. Өтініш біліп жүремге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма? Орысшалай айтқанда 21 декабрден 22 декабрге қараған түн ең түн, яғни ұзақ болады. Ал күн ең қысқа, сосын күн ұзарып бастайды. Сіз оны интернеттен де көре аласыз, яғни күннің шығуы немесе орысшалай интернетке заход солнца, восход солнца деп іздей аласыз. Дәл уақытты минутына дейін көрсетеді.